Журналистер әскерде, қаламдарын серігеткен тілшілер қауымы бұл жолы бақтарын әскерде сынады. Қолдарына қалу қару алып, түрлі кедергілерден өтті. 28 маусым байланыс және ақпарат қызметкерлері күніне орай журналистер үшін Айша Бибі полигонында баспасөз туры ұйымдастырылды. Баспасөз турында журналистер салмағы 18 келі болатын әскери оқ өтпейтін кедушемен бастарына дулыға киді. Әскери қызметшілердің қызметінің қиында әрі қызықты тыныс тіршілігімен танысты. Полигонында журналистермен кішігірім іс-шара болып өтті. Бұл іс-шарада 4 жыл мабуғы жаттығуынан атыс дайындығы бойынша және де радио защиталық киім дәрістерін үйретті, нормативтермен және де шақпен кіші күрікпен қадап біліктілерін үйретіп көрсетті. Пресс-турда журналистерге әскери қызметшілердің атқаратын жұмыс барысы айтылды. Сөйтіп бақ өкілдерінде жарыс ұйымдастырылды. Бірінші кезең зардап шеккен адамдарға көмек көрсету болды. Бұдан кейін журналистерге 4 стандартын орындау тапсырылды. Әрине жарыс басталмас бұрын қатысушыларға қауіпсіздік ережелер туралы ақпарат берілді. Ең бірінші таныстыра кететін тапсырмалар және де кішігірім қарапайым азаматтық адамдарға қойылған тапсырмаларды олар толыққанды жақсы деңгейде орындаған болатын. Ол кісілердің көңіл күйі өте көтеріңкі болды. Жарыста белсенділік танытып, ерекше көзге түскендерге арнайы сыйлық тарту етілді. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығы журналистердің жоғары нәтижелерімен жақсы ұйымдасқан ұжымдық жұмысын атап өтті. Келбет Шәмші, Жамбыл Ньюс.